Бельгияда мұнайдың қымбаттауы ірі қара мал өсіретін шаруашылықтар үшін қиынға соғып тұр. Осы іспен айналысып жүргендердің табысы жыл сайын шамамен 20%-ға кеміп барады. Себебі жүздеген мал басына жем шөп жинау үшін мыңдаған литр жанармай қажет. Ал бензин бағасы болса шарықтап кетті. Екіншіден, Еуропаны жайлаған дағдарыс салдарынан сиыр етін сатып алуға халықтың қалтасы көтермейді. Сондықтан фермерлер еттің құнын көтере алмай дал. Осылайша олардың кірісінен гөрі шығысы көбейіп кетті. Үкімет ауыл шаруашылығы мен мал шаруашылықтарына ешқандай өтемақы төлемейді. Сондықтан бізге банкрот қауіп төнсе де, қол үшін созар ешкім жоқ. Ал нарықтағы жағдай өзгермесе, біз шынымен де банкроттыққа ұшыраймыз.